Армысыздар, құрметті отандастар. 23-ші қараша 2022 жыл сағат Астана уақыты 19:50-де жазып атқан бейне. Менде бүгін маңызды әңгіме болады. Мінекей сайлау науқаны енді арнайы операция дейік былай тағы да өтті. Бұл жерде көрдік, мінекей қоғам, қазақ елі тағы да жеңілді, ұтылды. Мынау сым жүйе өзінің өмірін жалғастырып жатыр. Ал енді мінекей анау разбор полетов дейді жаңағы, соны мен жалғастырып жатырмын. Не себепті біз халық, қоғам, қазақ елі жеңілдік мына сұм жүйеден тағы да кезекті рет, иә. Бұл жерде енді көп сөздің қажеті жоқ, енді былай бізде мына халықтың, қоғамның жаңағы деңгейі, білесіздер бәріңіз, саясатқа былай немқұрайлы, көбісі кіргісі келмейді, ойлайды өздері бір шешіліп қалады. Ана жақта бар ғой анау Тұрғынбай, Біләш, Әбләзовтар, басқалар да мына жақта елде оппозиция бар деп сөйтіп жүргенде, көзімізді бақырайтып, мінекей Тоқаев 70% халық келді, 80% дауыс маған берді деп алдап қойып, халықтың көзін бақырайтып отырғызып қойды. Енді бұл алдында белгілі болды, солай болатын. Мен мынау сайлауға шақырған емеспін, көрдім босаған аппаратын. Ал бұл жерде ең басты мәселе мынау енді неді ғой, енді қала болса да, қандай оқиға болса да, ана шеткісіз дейді, крайний дейді, иә, кім кінәлі. Сосын бізде қала болса да біреу ұстаным қандай, мен кінәлі емеспін, анау кінәлі, мынау кінәлі, мынау кінәлі. Енді халықты кінәлауға болмайды деп есептеймін. Қала болса да халық ол бала, былай айтсақ. Мынау қай мемлекетте болса да елді басқаратын азаматтар, мынау ел басшылығы дейді, ана лидеры нации дейді, ұлттың қоспашылары. Ал бізде ондай адамдар жоқ, сатқындар. Иә, бұл жөнінде бірнеше бейне қойып әшкерледім. Оларды коллаборанттар, Тоқаев, мынау гаулятер, орыс оккупациялық жүйенің деп. Иә, ал енді бұл жерде үміт болды, мынау азаматтық қоғамның арасынан шығып адамдар халықты көтере ме деген сондай үміт болды. Енді елдегі жағдай белгілі, елдегі мынау тағы да саясатқа байланысты, мынау террористік мемлекет. Сол себептен елде нақты саяси оппозициялық күш шығуы мүмкін емес. Иә, ол жөнінде мен біраз сараптама бердім. Мәселен, оларды жамандау емес, иә, террористік мемлекетте сол жерде азаматтық қоғам ретінде жаңағындай саяси партия, шынайы мынау оппозиционер деген болуы мүмкін емес. Мұндай жерде оларды не өлтіреді, не қамайды, не сатып алады, иә, сол үшеуін бәрін іске асырып жатыр. Бұл жерде қысқаша айтқанда үлкен сұрақ мынау үш азаматтан: Біләш, Әбләзов, Тұрғынбай. Бұл үшеуі шетелде жүр, иә, бұл үшеуі өздерін саясаткер деп атады, белдеріне шоқпар байлады. Ә, халқым, біз саясаткерміз, біз оппозиционерміз, мінекей туды көтеріп жатырмыз, мына сұм жүйені жығып, қазақтың көсегесін көгертеміз деп сөйтіп ұрғандатып, өздерін жаңағы бағыттарын көрсетіп шақыра бастады. Мынау жылдың басында көп бұларды сынамай ақ қойып, жылдың басында біргеміз деген не болып еді бір әңгіме жоспар, оны Серікжан Біләш жариялау да үлгірді, бірақ түбі жоқ болып кетті, халық рухтанып қалды. Иә, бұл жерде мақтанайын ба, мақтанбайын ба, бірақ мен констатация айтайын. Мына елде менен артық мінекей, мен 2019 жылдың ақпан айынан осы мәселені көтеріп жатырмын. Мына елдегі оппозиция деп жүрген қоғам қайраткерлері, елдің жанашырлары, мынау нелер, саяси ұйымдардың басшылары, басымызды қосайық, солға отырайық, не дейік, ақылдасып кеңесіп қоғамға бір ұсыныс жасайық, мінекей күрестің тәсілін деп. Иә, көнген жоқ. Мен сосын бұларды ренжіп айттым, 90% елде жүргендер жалған, мынау билікке тәуелді. Ал енді мынау үшеуге үміт болды, оның ішінде менмін, иә, біргеміз дедік, бірікпей қалды. Содан кейін мен өкпеледім да мына екі жігітке, Әбләзов пен Біләшқа жаңағы ренжіп қалып өкпелеп айттым: сендер сектантсыңдар, иә, сендер бірікпегендерің мінекей, сен ол не, сендер не сектантсыңдар, не жалпы басқа бір мүдделерді көздеп жатқан азаматсыңдар деп. Иә, солай айттым, ашық сынға салдым. Иә, мәңгүрт дедім біреуін, сосын екіні айттым: таза қазақ емес шығарсыңдар, себебі нақты қазақ болсаңдар, қазақтың генетикалық кодында жазылған анау халықтың басында кім туып қалғанда, қылысында тұрып қалғанда, мынау елдің қоспашылары араларында қандай қарым қатынас болса да, бір бірімен қырысып, біреуін баласын, біреуін әкесін өлтірсе де, бұлардың, қазақтың генетикалық кодын жазылған, олар
Birget, bir jige oturat, birget de, sosun ortak jawğa çıqat. Tarzay men misal getir, men hayvan ittirin awılda bir-birmen qılışığın ittirin özi qasqır kelgende aqıldar jetet, birigip qasqığa qarşı çıqğa. Sonda sendir qasqırdan da hayvan, na itten de hayvandan da sanalğan jaman boldı go dep ya. Mine osunday emotsiyalar bolıp atqan ne? Ya sondıqtan men min jaqında indep jasadım, xalqım mağan kadır mağınızdı. Я, мынау күрес тоқтамайды дедім. Я, мінекей халықтан да партияның туын көтердім. Мұнаймандар рухтан түсірмендер халқым. Я, күрес жалғастырамыз. Ал мен қазір мына жерде үлкен сұрақ қойғым келеді. Мынау Әбіләзовтың шынайы ниеті. Біләштің шынайы ниеті, мақсаттары, я, қандай? Әсіресе Біләш кім? Біләш қандай не 18 жылға дейін Біләшті білмейді екенбіз. Я, мен де өзім де білмеймін. Я, сөйтіп үндеу тастадым халқым. Kim tanıydı Biläşti? Mağan şığındar, osı jönde mağan jardem jasandar, mağan bolğanda qoğamğa, men kadır qoğamın aldına, mına üç azamat özimni aşıqmın, men suraqtarğa dayımın ya. Abilazov Biläş şığıp xalqın aldında betken aşsın, şınay niyetleri qanday, maqsadları qanday ya. Bul jerde tağı da men aldına alıp qoyayın, mına kadır Ержан Biläşqa renjip Biläşke öşken biraz ondık jüz ne jauları bar soların şaqırıp alıp alandanın sögündir jamandır degen onday oy emas ağayın dırsınızdır. Bul jerde tağı da aytam razbor polötov de janağı mineki uşağımız quladı ne sebep quladı ne sebepte mına qazaq qoğamı mına neden çıga almay jatır. Bul jerde mineki men baylanıstım Qıdıralı Orazolu inimen Qıdıralı assalamu aleykum. Assalamu aleykum. Міне, Assalamu aleykum барша қазақ елі көріп отырған. Қыдыралы Оразұлы мына ата жұрт ұйымынан қатысы бар, үлкен қатысы бар, иә. Енді қазір Лондонда мы дейді, Лондонмен шығып, неке сұрап отырмын, осы сұрақтары бар, мен де соған жауап берсем деп, иә. Қыдыралы, бірінші өзіңді таныстырып өтсең, неке өмірбаян айтып, иә. Мен түсінгенім 1982 жылғысын, я, өмірбаянын қалай қайда тудың, қайда оқыдың, қашан келдің, я, сосын мына тақырып бойынша білсек. Көп рахмет. Енді сөз байса өзім туралы айта кетейін. Мен 82 жылы Қытайдағы, қазір Қытайдың құрамындағы Іле қазақ автономиялы облысы Текес ауданы, сол Текес ауданының жанында Тоспа деген шағын қалашық бар, сол жерде дүниеге келген. Жалпы сол Текес бірінші қазақ орта барлық қазақ облысы болғандықтан бүкіл қазақ облысына қарасты аудандардың бәрінде бірінші орта мектеп қазақ орта мектебі болған. Сол Текес аудандық бірінші орта мектепті мен 2001 жылы бітіріп 2002 жылы Қазақстанға келдім. Қазақстанда Санжар Аспандеров атындағы Қазақ ұлттық медицина университеті Алматыдағы сол университеттің дәрі жасау факультетіне түсіп, яғни фармацевтикаға дейді. Соны 2008-де бітірдім. Кейін сол жұқпалы ауруларға қарсы дәрі зерттейтін орталыққа жұмыста тұрып, 2012-де магистратураны оқыдым. Чехияда біраз білім алдық. Сосын Қытайда бір жыл білім алдық. Осы жалпы фармацевтика, осы фармацевтика дәрі жасау саласында жұмыс істеп келе жатырмыз. 2016 жылға дейін мен сол фармацевтика жұмысында табанды жұмыс істеп кәдімгі кейін 2016 жылға дейін менде 8 дәріхана болды. Сол дәріханамен айналысатын үлкен фармацевтикалық компаниям болды. Жақын кәсіпкер болды сол кезге дейін. Дұрыс. Енді мінекей мына маңызды сұрақ ата жұрт ұйымын мінекей кім ойлап тапты, құрды? Алғашқы ата жұрттың мақсаты қандай болды? Иә, енді сөздің басты бисмилла деп бастайық. Себебі бұл сұрақ енді өте көп адамның көкейінде жүрген. Оған дейін маған бір қаншалаған осы блогерлер шығып сұхбат берсеңіз деді, бірақ енді мен осы даудан арылмаған қазақ қоғамына бір дау қоспайын деп келдім осы уақытқа дейін. Енді кейбір кісілер жекеме шығып, енді көп адамды демеймін, мен белсенділердің өзі, жанымызда жүрген белсенділердің өзі, енді мен сол туралы ақпаратты айтпағаннан кейін басқаша түсініп, Сержанға сеніп қалғанағы
Bırakkemiz, bilsin de hepimiz yazdı. Sercan'ı bilmesindir, Kıdrel'den soranlar. Sercan degen ulçul azamat osunday. Kıdrel'i biledi onu deyip aytıptı. Soğukan baylansız men özüm yazba yazgam. Yani son, birevler oylaydı. Osa azamdan keşke deyin Sercan'ı jamandaysın derdi. Biz olay emes biz. Biz osu vakka deyin özümüzdün körgenimizde azdap ana yazdık. Bırak endi biz hiç kimge jaladı japkan jok. Biz özümüzdün közümüzden körüp, kolumuzdan istegenimiz. Şimdi сұрағыңыз жалпы бұл енді біраз дау тудырады. Бұдан кейін де неше түрлі сөздер болады жа. Бірақ мен сол бағана пысында деп бастағаным, нақты көзіміз көрген шындықты, біреулер сияқты бір шындыққа жүз отырып тұрып емес, нақты шындықты көзімізбен көргенді айтайын. Мен сол бағана 2016 жылға дейін жалпы фармацевтика саласында сосын жеке кәсіпкер ретінде бұлай жұмыс істеп жаттым. 2016-да мен Қытайдағы қазақтарыма мен барып кеттім. Сонда көрдім ол жақтағы өзгерістерін. Жалпы көп деген кластастарыммен кездестім. Сөйтіп мен содан бастап бұл Қытайдағы қазақтарды белгілі алып келу деген мақсат болды. Өйткені сол 2016-та Қытайдағы Шыңжаңды басқарған басшыны ауыстырып, анау Тибетті басқарған басшыны жаңа басшыны алып келді. Бұл басшы келе салысымен жалпы біраз саяси өзгерістерді бастады, қысымдарды бастады. Сондықтан да ең бір басты бір түрткі болған мәселе 2020 жылдан бастап Қытайда ұлттардың жеке куәлігінде ұлты жазылмайды деген сондай үшінші реттегі жеке куәлікті жасау процесі басталады деді. Бұл деген сөз не? Бұл деген сөз 2020-дан бастап біздің Қазақстанға келген қазақ өзінің жеке куәлігінде өзінің қазақ екенін дәлелдей алмайды. Ол қазақ екенін дәлелдей алмаса, біздің Қазақстан азаматтығын ала алмайды. Жалпы Қытайдағы біздің виза, ол Қытайдан келетін қазақтар, мынау көрші Өзбекстан, басқа Монғолиядан қазақтар сияқты емес, олар визамен келеді. Ал виза алу үшін де соның ұлты қазақ болу керек. Бұл өте үлкен проблема болады деп сол 2020-ға дейін мен өзімнің сияқты бірнеше кәсіпкерлер бар, соларды жинап алғаш атажұртқа қазақтарды әкелудің мақсатында атажұрт деген шағын топ құрдық. 2016-та. Август кезінде. Содан біз Қытайдағы 48 аудан бар екен Қытайда. Қазақтар тұратын. Сол 48 аудан бойынша көш деген топтарды ұйымдастырып, Қазақстанға әрбір ауданның атымен көш деген топтар құрып, сол кезде Қазақстанда өзіңіз білесің, 2016 жылдың сол кезде солтүстікке қандастарды, жеті облысты белгілеп, солтүстікке қандастар келсе, біз бәрі жағдай жасаймыз деп бағдарлама шыққан. Біз сол бағдарламаны алып, Қытайдағы қандастарымызға келіңіз деп. Міне, әзір осындай бағдарлама шықты, осылай-осылай сіздер келсеңіздер бәрі жағдай жасайды деп. Соған ол кісілерге сендіру үшін мына солтүстіктегі Шығыс Қазақстан, Павлодар, Петропавл, Ақмола облысын бір жарым ай біз аралап, сол жердегі адамдарды, жерді, үйдің бағасын, әкімдерді сөйлетіп, соларға біз үгіт насихат жүргіземіз. Сөйтіп біраз қазақты біз Павлодар, Ақмола облыстарына алып келдік. Енді сол атажұрттың басталуы сол кезде. Ол кезде бірақ енді жалпы былай волонтер сияқты шағым топ болды. Енді 2017 жылы январдан бастап Қытайдағы өзгеріс мүлдем басқаша болды. 2017 жылы январдан бастап, қаңтардан бастап. Ол жақта қазақтардың паспорттарын бірінші жинай бастады. Шетелге шығатын жеке загран паспорттар. Олар ең алғаш былай жасады. Біз загран паспорттарды мынау биометрик дейді ғой, бармақ белдері арқылы қайтан тіркейміз деп солай жинады. Барлық қазақ көшемінде отырған қазақ соған алдымен берді. Бірақ бір ай болды бермеді. 2 февралдан бастап Қазақстанда оқып жүрген студенттерді Қытайдан келіп оқып жүрген, әлі Қазақстан азаматы болмай алмаған. Немесе пенсионер кісілерді шақырды Қытайға. Оларды егер келмесеңдер мына паспорттарын күшін жояды деп сол жаққа шақырғаннан кейін, олар барғаннан кейін олардың да паспортын тартып алды. Марттан бастап Қытайда жаппай лагерге салу басталды сол кезде. Содан біз енді сол ақпараттардың бәрін көріп отырғаннан кейін
амалсыз ең бірінші мен сол Қытайда ұсталған азаматтардың ақпаратын жинап, бір айдай, бір жарым айдай жинадым. Бір 30 неше адамның жинап, ақпаратын жинап, біз ең бірінші майдың 2017 жылы майдың 10 күні Алматыдағы Советхан Қаппас деген жазушы ағамызды алып, мен Сыртқы істер министрлігіне бардым. Сол Сыртқы істер министрлігінде 11 күні біз кездесіп, сол ақпараттарды беріп, Қытайдағы қандастарымызға арызша сұраған болдық. Сыртқы істер министрлігі ол кезде Қайрат Абдрахман ағамыз еді, өте жақсы жұмыс істеп тұрды. Сол Қайрат Абдрахман ол кісі айтты, біз Қытай елшілігімен сөйлесеміз деді. Кейін Қытай елшілігі Қытайдан сол Шинжаң үкіметінен делегация шақырды Қазақстанға осы мәселе бойынша. Сол делегацияға бізді шақыратын болды. Бізде сол сұрақтар бойынша сұрақтарымызды берген. Бірақ өкінші көрі Астанада бұл делегация келді, ешкім қайтпай, өздерінің адамдары бар, белгілі адамдар солармен кездесті. Сосын Алматыға екі күннен кейін келеді деді. Сол екі күнге деген келетін Алматыдағы делегациямен кездестіретін адамдарды тізімдейтін ұйым бар, GBU деген, біздің қазақстандық ұйым. Сол Қытайдағы делегациямен кездестіретін адамдарды тізімдейтін. Сол ұйымға мен бардым. Бірінші рет екен, мен сол ұйымға бардым. Сол кезде барып, бір күн бұрын барып, ол кісілерге айтқанымда, олар мені кездестірмейтінін айтты. Сосын ең амал жоқ, ертесі мен сол кездесетін Қытай консулының ішінде кездесіп жатқан күні, таң ертең біз ораза кезеді, таңертең сәресі деп тұрып, мен былай жаздым. Адамдарды бұл жерге жинайын. Сөйтіп, адамдар жинау арқылы кірмесек, бізді ешқашан кіргізбейді. Деп, WhatsApp-қа былай жаздым. Ертең сағат 12-де, негізі 2:30 деді, 12-де Қытайдың консулында Қытайдан келген делегация Қытайда қазақтармен мәселесі бойынша кездеседі. Кімнің туысы Қытайда ұсталды, солармен кездеседі екен. Соған келіңіздер деп жазып жіберді. Бұл қазақтар жинап алу үшін. Сөйтіп, оған дейін де мен бағанағы ақпараттар жинаған 30 неше адамның туыстары бар, соларға айттым. Сөйтіп, 29 май ғой деймін сол. Қытай консулының алдында мен ең алғаш 200-дей адамды жинап митингі жасадым. Сол делегация ішінде кездесіп жатты, сол бағанағы GBU ұйымдарымен өздерімен кездесті, біз сыртта митингі жасадық. Бірақ сол кезде амандар, барлық нелер келді бізге, сіздерді біз қамаймыз, анау-мынау деп біз айттық. Біз қарапайым, біз Қазақстанның ешқандай несіне қарсы тұрып жатқан жоқпыз. Біз Қытайда қандастарымыздың мәселесін не делегация келді бізбей жатыр деп. Жалпы сол күні бізді бұлар алдады. Мен жалпы сұрақтардың бәрін дайындап алған. Мені бір кезде ішіне шақырды. Ішіне кірсем бір Қытайды шақырды. Біз сізді кездестіре алмаймыз. Анау-мынау дегеннен кейін сіздерді біз мына халықты қазір амандар келді. Бәрін апарып тығады. Анау-мынау дегеннен кейін мен енді халық жинап алып бекер арандатпайын деп. Онда дедім, біздің мына сұрақтарымыз бар, осы сұрақты делегацияға бересіздер, бізге жауап бересіздер, біз сіздерді күтеміз дедім. Жарайды деп солай келістік, біз есіктің алдында күттік, кешкі 6:30 деген күттік, бірақ 6:30 бұлар жиналып, бағанағы немене күзетшілер бәрі жинала бастады охранниктер. Сон бұлар қайда қашан шығады деп едім, бұлар жарты сағат бұрын артқы есікпен алып кетті делегацияны, артқы есікпен. Сонда біз алдында тұрған кезде артқы есікпен алып қашып кеткен. Міне содан бастап мен ол кезде менде офисім бар еді үлкен сол фармацевтика бойынша. Мен сол жерде біраз белсенді адамдарды жинадым да, бір аптадан кейін менің офисім осы жерде осында жиналамыз. Біз мына Қытайда қазақтардың мәселесіне біз енді кәдімгі ұйым болып мақсатты түрде соларды құтқарумен айналысайық деп сол өзім офисіме бір аптадан кейін шақырдым. Сосын мен ата жұртты тіркеуге берейік дедім. Өйткені заңды түрде ұйым болмасақ міне бізді заңды ұйым емессіңдер деп бізді кіргізбе. Содан бастап сол күні 20-ға жуық адамдар келген. Сөйтіп олар бір ауыздан енді бағанағы ұйым болу үшін менде заңгерім бар еді. Директор болу керек, құрылтайшысы болу керек деді. Сол жерде бәрі мені бірінші сол директорды сайлап, және 10 құрылтайшысын сайлап, сол құрылтайшылардың ішінде қазір міне Шаяхмет Али деген ағамыз бар, Аралбай деген ағамыз бар, Гүлнұр деген апайымыз бар, және мына Қайрат Байтолла деген ағамыз бар. Сол кезде мен сол Қытайдың консулының алдына барған кезде ол кісіні жазып алып шақырған.
Жалпы осындай азаматтармен біз алғаш ата жұрттық тіркеуге бергенбіз. Бірақ қай күні? 2017 жылы 6-шы айдың бір 10-дары болу керек. Міне, мен енді анықтай салайын, Қыдыралы, мынау арғада жүрмей тұрғанда. Жалпы, мынау ата жұртты ойлап тапқан, ата жұртты ұйымдастырған, ата жұртты мінекей мына дүниеге келген мен түсінген өзім ғой, иә? Әрине, енді бұл адамдар кішкене бағанағы қолына қаржы түскеннен кейін көп адамдар қайырымдылыққа көбірек болады, бейім болады екен. Мен өзім сол бизнесмен айналысып жүргенде көбінде сол қайырымдылық шарамен айналысып жүрдім да, сосын Қытайдағы қандасым бардым, Қытайдағы қазақты көрдім да, қайтып келіп соларды алып келуіме айналысу үшін осы ата жұртты ең бірінші мінекей осы мына басынан қолдап өзіне мінекей бірінші көмекші, екінші көмекшіні атап берсең мінекей аттарын біліп тұратынбыз. Иә, Шайхмет Қали деген ағамыз бар. Бұл екінші номер. Дұрыс па? Бұл кісі иә, ең біздің ақылшымыз қазір кедейін бірге жүрген осы. Оның көйін Гүлнұр Тәлім деген апайымыз бар. Гүлнұр? Гүлнұр Тәлім. Тәлім. Сосын кім? Иерархиясыз. Аралбай деген ағамыз бар еді. Көші-қон бойынша сол солтүстікке көп жұмыс істеген. Серғалы деген бауырым бар еді сол кезде. Ермек деген жігіт бар. Ермек Сағынбек. Бұлар қазір сосын сосын кім? Сосын Қайрат Байтолла. Бұл жетінші. 10 адам дедіңіздер ғой. 10 адам. Кім қалды? Так. Гүлнұр Тәлім, Оралбай, Серік Али, Ермек, Сағынбек, Қайрат, Байтолла, Шайхмет, Қали, кім қалды тағы да? Екі адам. Тағы, на, ой. Жарайды. Мінекей. Ардақ, енді көп енді. Ардақ. Ардақ. Бұл жерде мінекей кім? Қыдыралы. Міне, өзіңді айтам, мынау халыққа да назар аударыңыздар. Бұл жерде мынау тағы да Ержан өзінің бір тергеуші ретінде санап, иә, прокурор сияқты деп неге қадалып жатыр деп не айтып отқан ойлап қалмаңдар, ағайын. Иә, бұл жерде мінекей мынау ата жұрт, білесіздер, мен түсінгенім қазір бір үшеуі ме ата жұрт, өздерінің араларында мінекей түсініспеушілік бар, жанжал пайда болды, қырық пышақ болып жатыр, иә. Біз қоғам, иә, қоғам қазір анықтауымыз керек, бұл ата жұрт деген не, бұны кім құрды, бөлінді, қазір не болды, бөлінгендердің мақсаттары қандай, жоспарлары қандай, бағдарламасы қандай. Иә, мен бұл жерде сарапшы ретінде тағы да ескертемін, мен мынау қазір Біләшті жамандайын, иә, болмаса Қыдыралыға қазір мен жағымсыз сұрақ қоямын, ол Қыдыралының беделін түсірейін деген ой емес, біз анықтауымыз керек. Мысалы, мен өзімнің ойым бойынша ашық айтып жатырмын, тікелей эфирге шығамында сұрақтар ең қиын, ең мен жамандайтын шығарамда, сосын мінекей осыған жауап деймін, иә, саясаткер ретінде ашық болу керек. Мынау қоғамда жүрген, қоғам жұмысын атқарып жатқан жаңағы мінекей қоғам жаңағы ұйымдарын басқарып жатқан құқық қорғау болсын, мейлі, ал саясаткер тіпті, иә, тіпті саясаткерлерден сұрау. Сондықтан осыны түсініңіздер, иә, сол жалғастыра берсем болады, Қыдырал. Сол енді бағанағы, иә, керімжі көп азаматтар бар, әлі күнге дейін сол Керімжан деген азаматтар бар, Нұрлан деген ағалар бар. Жалпы сол кезде сол 10 адамды біз бағана құрылтайшысы қылып оны кейін тіркеуге тырыстыңдар ғой, тіркедіңдер ме, сонымен жоқ па? Тіркеуге тырыстық, бірақ бізді бірнеше рет қайтарды, ақыр тіркемей қойды. Тіркемеді, түсінікті. Бұл жерде мен кейде былай қысқа ғана жеткізейін, иә, әрине біз келістік, бұл жерде нақты бүкіл жаңағы сұрақтарды, ал мен көп тұрсам сұраққа жауап алған болса, мен келесі сұраққа ауыстыра берейін, уақыт нетпейтіндей. Кім қаржыландырды мына басында, қанша бюджет болды? Иә, әрине бұл ұйымға деген ауызбен құрасалы оңай, әрине оны жүргізу үшін көптеген материал жақтан да басқа жақтан да өте көп қаржы керек. Мәселен сол кезде енді менің апай мен Гагарин мен Розбакеннің ортасында, Абайдың бойында менің офисім болды. Оны көп адамдар біледі әлі күнге дейін,
Сол кезде сол жерде биз 2 жыл бою сол менин офисимде мен башка эч ким жок болгондон кийин мен өз офисимде жумушун токтоп мен кошумча дарыканалардан кошумча жана на фармацевтика арналган оборудованияларды сатууга айланатбыз. Биз сону токтоттук да тек гана дарыкананы калтырып баганагы жумушту өзүм офисимде тек гана бухгалтерди алып калдым. Бар заңгер баганы башка да менеджерлерди чыгардым да сол бухгалтерди гана алып калып сол офисти Кытайдан Кытайда туруштар устаган азаматтардан ары жыйнайтын Кытайдагы сол маселе боюнча конференция өткөзөтүн сол офисти айландырдым. Кадимги арыз жыйнайтын ортокко айландым. Соган компьютер керек болду, фотоаппарат, камера керек болду жана арыз жазатын азаматтар керек болду. Мен солордун баарын өзүм каржы менен чыгарып, типти сол арыз жазатын кыздарга дейин зарплатасын өзүмдүн ошо дарканадан түшкөн табысым менен сууну жасап болду. Эки жыл бою арендасын баарын өзүм жасап болду. Өзүн көтөрдүң мынакей дұрыс иә мынау Қытай қазақтарының мәселесін мынакей әлемге көтердіңдер иә бірінші мынау МИД ішкі істер министрлігі бардыңдар сосын шетелге бастадыңдар біріккен ұлттар ұйымына дейді Еуропарламентте бұл жұмысты қашан басталды кім бастады соны былай түсіндіріп жіберсеңіз бағанағы 2017 жылы 5-ші айда басталған Қытайдағы осы атажұртты бастап заңды түрде бастағаннан кейін бірақ ата жұртта тіркелмегеннен кейін біз енді не істейміз біз былай істедік біз волонтер болып жұмыс істейік яғни ерікті болып сондықтан біз ата жұрт еріктілер деп ерікті болып жұмыс істейік деп сол ата жұрттың атын мен ата жұрт еріктілер деп алдым ата жұрт еріктілері болып біз ең бірінші бұны мәселені енді президентке жеткізу керек болды да 2017 жылы 6 маусым айының 6 айдың 22 күні дүниежүзінің 5-ші құрылтайы өтетін болды дүниежүзі қазақтардың 5-ші құрылтайы мен сол құрылтайға осы мәселені жеткізу үшін бірақ бірінші дүниежүзі қазақтар қауымдастығының алматыдағы несіне хабарластым осындай қытайдағы мәселелер осындай қиын менде барлық ақпараттар бар осы құрылтайда сол мәселені көтерсек деп айтып едім біз сіздерге жауап береміз деп бірақ бір аптадан кейін маған хабарласты да біз ондай мәселені көтере алмаймыз өйткені бұл 3 ай бұрын дайындалып қойған оны кіргізе алмаймыз деді содан мен сол неге 3 күн қалғанда 5 күн қалғанда иә Мұхтар Шахановқа звондадым енді ол кісіні бүкіл әлем бүкіл не біледі мен сол кісі мүмкін қатысса сол кісі айтатын шығар деп баяғы кремльді айтқан сияқты сөйтіп ол кісіге хабарласып едім мені шақырып бұрын қатыстырмайды мені шақырыпты мен баратын болдым деді ойбай тұра тұрыңыз деп ол кісі уже жұмыстан түсейін деп қалған 6 күн кезі 15 минутта жетемін деп ол кісіге барып бағана құжаттарын бәрін көрсетіп осындай сұмдық болып жатыр осыны енді сіз жеткізбесеңіз ешкім жеткізбейді деп сол кісіге бердім ол кісі сөйтіп 6 айдың 19 3 күн қалғанда маған таңертең хабарласады мен әзір неде тұрмын вокзалда тұрмын менің билетім жоқ сөйтіп астанаға звондасам сізді басшылық сызып тастады деп акиматтан сызып тастады деп сөйтіп ана кісі маған қатты ренжіп мен сенің кесіріңнен қалдым мынау не болды анау мынау сен керісінше мені сен биліктің адамысың бағана мені қалдырдың деген сияқты ренжиді содан ойбай аға мен оны білмедім дедім содан енді не істедім содан күні ол кісіге айттым бір конференция ұйымдастырайық осы туралы соны үндеу жасайық деп едім ол кісі ренжіп мен шымкентке кеттім деді содан мен дереу бағанағы ол кезде енді конференцияны мен мынандай арзан әлгі қонақ үйлерді ұйымдастыратынын білмеппін прессаға барамыз деп сол прессаға бардым сөйтсем бір сағаттың өзі сол кезде 80 000 деді 2 сағатта мен ертең түске уақыт қана бар деді 2 сағатқа деді сөйтіп ертесі түске мен 2 сағатқа ақшасын төлеп сосын дереу дулат исабеков ағаға звондадым өйткені дулат исабеков ағаның офисі менің офисімнің жанында еді мен оған дейін күнде бір кіріп дулат ағаға осы мәселені айтып отыратынмын ол кісіге айтып едім болды мен келемін деді сосын баяғы советхан қаппасов ағама звондадым ол кісі келемін деді сосын қабдеш жұмаділов атамызға звондадым ол кісі де мен машина жіберемін алып келемін дедім сөйтіп сол кісілерді жинап алғаш рет 2017 жылы 6 айдың 20 күні біз
сол дүниежүзі қазақтардың қауым жиналысына 2 күн қалғанда біз үндеу жасадық. Президентке Қытайда қазақ мәселесін осы белгілі жазушы ағаларымызбен бірге. Ол туралы енді мен сіз бағана таңертеңіз звондадыңыз, мен сабаққа бардым, келдім, енді ақпараттар бәрі бар. Оны мен тиісті мүмкін сізге жіберемін. Барлығының дәлелдері бар ғой. Жалпы біз айтып жатқан мәселе сөздердің бәріне дәлелдер бар. Сөйтіп, 2 күннен кейін не басталды? Дүниежүзі қазақтарының қауымдастығы. Оған біздің президент бәрі ел бастайды ғой. Солар қатысып жатты. Бірақ Қытайдан келген өзіңіз білесің, не бір мықты жақын жазушылар бар, өзі қарағайдай кісілер бар. Бірақ бірде-бір кісі сол мәселені Қытайда қазақ мәселесін айтқан. Сол кезде Германиядан келген Өмірхан Алтын ағамыз сол жиналысқа қатысып жатыр екен. Ол кісі мен байланысып, мен айтыңыз деп айтқан жоқпын. Бірақ ол кісі менің досым, осы ата жұрттағы басында болған Бейсен деген жігіт бар. Бейсен Ахмет деген жігіт. Сол кісінің сонымен бірге жүрді. Сөйтіп ол кісі тұрды дағы қолын көтерді да, оған президент қол сөз бермеген деді. Өз тұрды да осы Қытайда қазақ мәселесін керемет деп айтты. Осында керемет жиналыста біз Қытайда қан жылап жатқан қандастарымыз неге айтпаймыз деп. Бұл мәселе туралы енді көп ақпараттар болды. Енді осы күні мен Facebook-қа жаздым. Мынандай Қытайда қандастарымыздың мәселесін осындай көтерген Өмірхан ағамызға мен астына ат мінгізіп, иығына шапан жабам. Той жасап беремін деп. Сол күні жарияладым. Қыдыралы, інім, мінекей біз 31 минут. Мен 3-ші сұрақтамын әлі. Менде 19 сұрақ. 19 сұрақ. Хронология бойынша айтпасам, көп нәрселер бар да? Иә. Мына не қандай сұрақтарды ана жоғары деңгейде үлгірдіңдер жеткізуге? Сосын қай жерде тірелдіңдер осы сұраққа қысқаша? Иә, ары қарай. Жалпы, иә. Осыдан кейін біз Өмірхан ағамызбен тығыз байланысып, мен ол кісіні Алматыға шақырып, сол жиналысқа өткіздім. Міне, тура осы жиналыста біз әлгі Қытайдың консулының алдында митинг жасап, неғып жүрген кезде осы жиналыстың алдында маған Серікжан Біләш звонды. Мен ол Серікжан Біләшті бұған дейін білмейді екен. Бұл айтты маған, сен осылай Қытайдың консулының алдында осылай не жасапсың, өте керемет, рахмет. Мен Серікжан Біләш деген ағаң боламын. Мен саған өзімнің нелерін жіберейін деп маған тонна нелерін жіберді ма. Лекциялар. Сосын мен ана лекцияларын көріп, кәдімгідей ішінде де қазір мына сен жүрген халықтың бірі сияқты сеніп қалдым. Не деген мықты кісі мынау. Не деген керемет білімді кісі. Осындай кісіні мен ата жұрт қалып демеймін ба деп. Ол кезде мен ата жұрт адамдарды тартып жатқан. Қытай қазағын қорғау деген 20 неше топ құрғанбыз. WhatsApp-та. Сол топта кім мықты сауат сөйлейді, мен соларды тартып жүрдім. Ешкімді мен ата жұртқа келгенде екі нәрсені уәде бергенбіз. Бірінші, біз бір-бірімізге, бір-бірімізден жерімізді, руымызды сұрамаймыз, және ешкімге айтпаймыз. Осында тек қазақ деген адамдарды қосамыз деп солай берген. Сөйтіп, адамдар жинап жатқанда осы Серікжан ағамыз звондап, осылай-осылай мен Серікжан деген ағаңмын, анау-мынау деп. Содан мен осы Өмірхан ағамызға той жасаған күні оны шақырдым. Шақырдым да ол келді. Бір қарасам келді. Ол кезде енді не бір ақын жазушылар бәрі келген еді. Келді де аяқ астынан бұл жоқ болып кетті. Бастала сағанда мен адамдарды ұйымдастырып отырғызып жүредім. Бір қарасам жоқ. Звондасам телефонын алмайды. Содан өшті. Бұл дем жоқ болып кетті. Сөйтіп Сержанмен мен 3 айдан кейін бір досымның есімімен әрең бір кезде кездескен. Енді оны кейін айтамын. Жалпы осы жиналыстан кейін бізге бағанағы Қытайдың консулының алдында митингіден кейін уже ақпарат құралдары бізге келе бастады. Азаттыққа біз сұхбат бердік. Азаттық радиосы сол Қытай консулының алдындағыны түсірді, КТК түсірді. Сосын әлемдік ақпарат құралдары ең алғаш Associated Press-на Американың прессі хабарласты. Осылай біз келсек, осы мәселе туралы айтсақ деп. Олар келді, оларға біз туыстар ұстаған азаматтармен сұхбат бергіздік. Одан кейін және біз конференция өткіздік. Сөйтіп мынау Washington Post, New York Times, BBC, CNN соның бәрі Қазақстанға келді сол кезде. Біз сол Қазақстанға келгенде біреуінің күйеуі Қытайда ұсталған, біреуінің әйелі ұсталған, біреуінің балалар бар, әке-шешесі Қытайда ұсталған. Не соларды жинап, біз солардан
Әр бір ақпарат құралы келген сайын біз конференция ұйымдастырып, солардан сұхбат бергізіп, ол ақпаратты әлемге жариялай бастадық. Ыстық шай керек. Енді ыстық шай керек. Аха. Содан бастап, енді біз ары қарай бұл мәселені осынша параллель біздің сыртқы істер министріне жіберіп отырдық. Ақпараттарды сыртқы істер министрі алдында қабылдамаймыз деп кейін Қайрат Әбдірахманов сұхбат берді, сөйтіп біз ақпараттың бәрін сыртқы істер министріне жіберіп, енді бұл мәселені біз шынында да білеміз енді. Қазақстан кішкентай мемлекет, бұл қайда мәселеге араласа алмайтынын білеміз, бірақ біз осы мәселені енді әлемдік деңгейге көтерейік деп. Ең бірінші мен 2017 жылы қазан айында мен Түркияға бардым. Түркия бір жақсы мықты кісі бар еді Түркияда. Сол кісінің көмегімен Түркияның парламентінде болып, Түркияның парламентінде үш депутатпен кездесіп, сол сыртқы істер министрімен де кездесіп, ол кісі Ахмет ол кісі мына соларға тапсыр деді. Мен бүкіл файлдар, дәлелдерді алып барып, сол кісілерге айтып тапсырып кеттім. Кейін Түркияда да Ердоғанда мәлімдеме жасады, біз қазақ едегі мұсылман түріктерді қолдаймыз деп айтты. Мәлімдеме жасады, Қытайда да Түркияда неше түрлі митингілер болды сол кезде. Енді содан кейін бастап мен Астанада 2017 жылы декабрьдің 7-сінде Астанада үлкен конференция бердім. Ондағы мақсатым Астанада бүкіл елшіліктер бар еді, шетелдік елшіліктер. Оларды шақырдым. Солардың бәріне біз хат тастап, бір апта бұрын барып, сосын Біріккен Ұлттар Ұйымында сол өкілінде сол жерге шақырдым. Сол жиналыста біз Қытай консулына, жиналыстан кейін Қытай консулына да барып, не тапсырдық, арыздар тапсырдық, қалың арыздар. Және сыртқы істер министріне тапсырдық. Содан кейін мен Біріккен Ұлттар Ұйымына барып, сол арыздар тапсырғанда маған Біріккен Ұлттар Ұйымы былай айтты. Сіздің бұл адамдардың арызын біз сізден қабылдай алмаймыз. Себебі сіз өтірік айтуыңыз мүмкін. Біз сол адамдардың, зардап шеккен адамдармен тікелей сұхбатта отырып аламыз арызды. Дейді. Содан кейін мен айттым. Бұл арызды мен анау Тарбағатайдың бір ауылының ауылынан барып жинап келдім. Анау Дарынқолдың бір ауылының ауылынан. Себебі ол кісілер асыраушысынан айырылған, асыраушысы Қытайда жатыр. Олар Алматыға емес, Астанаға емес, сол ауылдан орталығына келе алмайды. Өйткені ол балалар бар, ақшалары жоқ. Сен мен сол осы арыздарды жинау үшін бір айлап кеттік. Бір апта жүремін, мына Нарынқол, Кеген, оның ар жағында Абай, Ішкегіраларын кімнің туысы ұсталды десе, мен соған бардым. Өйткені олар келе алмайды. Сөйтіп соның алдына барып, 2 сағат түсіндіріп, сен арыз жазбасаң, оған ешкім жауап бермейді, көмектеспейді деп, кейбіреуі 2 сағат отырып айтсаң, жоқ мен бермеймін деп қалады. Қайтасың. Міне өстіп жинадық. Мынау Ұржар Мақаншы, мына өзім өмір бармаған Зайсан, Ақсуат, Күршім, Күршат, Павлодар, Екібастұз, мына Астананың айналасында Қоянды Қосшыдан тартып жинадық. Сосын ол кісілер айтты маған Біріккен Ұлттар Ұйымында Астанада бөлімшесінде. Онда мен оларға былай айттым. Онда мен ол кісілерден видеоларды алайын деп. Мына мен Бәленбай деп куәлігін көрсетеді. Мен Бәленбай, менің күйеуім Бәлен, Қытайға Бәлен күні барғанда Қытайлар ұстап мынандай жерге лагерге қамап қойды. Менің жағдайым қазір осылай деп айтады. Және арызын береді, соны алып берейін деп. Онда дұрыс деді. Өйткені ана Біріккен Ұлттар Ұйымының өзінің сайтының ішінде сол арыз қабылдайтын бөлігінде видеоларды жүктейтін сондай арнау бөлімдер. Сөйтіп содан бастап видео арыз деген нәрсе шықты. Біз содан бастап мен 2017 жылы декабрьде ол кезде Серікжанда жоқ, Атажұртта ешкім жоқ біз. Сол арыз видео арыздарды бастап жинап, арыздарды бастап. Оны кім ойлап тапты бұл тәсілді? Оны мен енді бағана Біріккен Ұлттар Ұйымының сөзіне қарай, өйткені ол адамдардың өздері бізге сұхбат беріп, біз олардың видеосын жүктеуіміз жүктеуіміз керекпіз дегенде, мен онда олар келе алмайды. Мен оларды видеоға түсіріп келейін деп. Солай. Өзің шештің, мінекей өзің ойлап таптың. Міне бұл енді ең дәлел болды бізге. Түсінікті. Сөйтіп біз 2018 жылы февраль айында мен Серікжанды мен Атажұртқа алып келдім. Атажұртқа алып келдім, сол кезде бізде Атажұртта 60-тай адам жиналды. Атажұртта негізі 60-тай ұл қыз бар,
азаматтар бар. Серикжан соның бірі болып келді. Сол кезде Серикжан айтты, мен ашыққа шықпаймын. Мен ашыққа шықпай жұмыс істеймін, сендерге көмектесем деді. Мен айттым, сіз неге, егер сіз түсінер едім, егер Қытайда жүрсеңіз, ашыққа шықпасаңыз, мен түсінер едім. Егер Қазақстанда жүріп ашыққа шықпайсыз, маған сіздің ашыққа шыққаныңыз керек. Өйткені ашыққа шығып мына халыққа ой, келіңдер, арыз беріңдер деп айту керек. Бетін көрсету керек қой. Сен маған пайдасы жоқ. Сен мен Сержан не үшін алып келдім? Өйткені ораторлығы, халықты сондай иманда үйретіп жіберетін сондай ерекше қабілет бар. Сол үшін алып келдім. Енді сосын бұл және де тығылып жүрді. Бір күні Талдықорғанның көксін деген жағына барып, біз арыз жинап жүрдік. Сол кезде мен Сержанды ертіп алғам. Сөйтіп бір жерде қонақта отырдық, бір кісі үйіне шақырды. Сол жерде тамақ жеп отырған кезде мен оларды фотоға түсірдім да, Серікжан. Бүкіл баяғы 20-30 тобымыз бар, соған тарап жедім. Серікжан Біләш деген осы жігіт деп. Ол кезде ол тек қана ауызбен несін тарататын ба, лекцияларын. Содан бастап Серікжан амалсыз жарыққа шықты. Өйткені мен оны жарыққа шығару керек болдым. Сол адамдарды не үшін. Содан бастап мен оны осы ақпарат туралы айтатын, ана конференция өткізген кезде соны сөйледі. Бүкіл ақпаратты жіберетін, сондай ақпаратқа жауапты қылған. Қай күні жаңағы жарияладың фотоларын? 2018 жылы ақпан айының ортасында енді. Қай күні екен? Ақпан айында. Иә, жалпы міне 2018 жылдан бастап Серікжан Қазақстан біздің ата жұртқа кірді. Өйткені енді ол Серікжанның енді өтірікті керемет айтатыны бар, ешқандай тайсалым. Мен ата жұртты құрдым деп тұрып та ешқандай тайсалмай айта салады. Сонда көп адамдар соған не қылады, ата жұртты кім құрды деген сұрақтар өте көп. Енді қазір мынау негізінде мынау әңгіме осы жасалынып отыр ғой, қазір анықтайық иә. Мынау ата жұрт кім құрды, қандай мақсат, неге қазір жанжал болды. Жаңа мен ұмытпай тұрғанда мынау не қай уақытта дедіңіздер жаңағы мынау 17-ші желтоқсанда ма конференция болғанда Серікжан болды да сосын жоқ болып кетті шайға деп телефонға жауап бермеді дейді. 17-ші жылда конференцияда ол болған жоқ. Ол телефонға жауап бермегеннен кейін сосын бір кездестіңдер ма, неге жауап бермеген? Мысалы менде мысалы маған бір жыл болды жауап бермейді. Мен түсінбеймін, мысалы сөйлесем, біз ренжіскен жоқпыз Серікжанмен, ешқандай ұрысқан жоқпыз. Звондаймын, жауап бермейді, звондаймын, жауап бермейді, хат жазамын, жауап бермейді. Өзіне қалай түсіндірді, неге жауап бермеген, неге жоғалып кеткен? Міне осы әлімгідейін жұмбақта олдан бір нәрсені айыра алмайсың, сұрақты жауапты ала алмайсың. Былай былай тайғызып кете береді да. Сол күні кетті, одан үш айдан кейін мен бір досым бар еді, сол досым таниды екен, сол досым хабарластырдым мен оған. Өзім емес. Соған хабарластырып едім, бәлен жерде тұрмын деді мына. Алматыда Кар Ситиде тұр екен. Сол жерде машинамды алып жатырмын деді. Сол бір екеуміз жетіп бардық та, сол жерде болды. Сосын мен оны бір кафеге шақырдым да, мына тастақта. Сол жерде айттым. Давайте келіңіз бізге. Бізбен бірге жұмыс істейік, осылай бірге күресейік. Жалпы сол кезде бұл Серікжанды арандатушы деп бір мақаланы көрдім. Ол кезде оны жебеу бағанағы Қытай консулымен, делегациямен бірге жүрген жебеу ұйымы жазыпты. Мен соны көргеннен кейін тіпті Серікжанға мынандай мықты азаматты бұлар әдейі неғып жатыр екен деп. Қаралап жатыр деп, иә. Иә, соны алып келуге тырыстым. Сөйтіп соны көтеруге тырыстым. Мен айттым, сізді біз көтереміз. Сіздің бүкіл жауларыңызбен біз алсамыз. Сіз мынау Қытайда қазақ мәселесін былай айтып, міне мына жерде мен анығырақ керек жауап. Сол уақытта мынау негізінде ата жұрт тіркелмеген болса қандай жоспар, бұл құқық қорғау тақырыпта жұмыс жасайтын, мен түсінген ол уақытта сіздер мынау ішкі саясатқа ешқандай назар аударған жоқсыңдар, мына елдегі тек былай бірыңғай Қытайдағы қандастардың мәселесін қолға алып құқық қорғаушы ретінде сол қазақтарға көмектесеміз деп мынау солай ғой. Иә, әлде басқаша болды ма? Жалпы ішкі саясат дегенді біз оған дейін мен мәселен өзім саламда жұмыс істедім да, бірінші рет сол Қытай консулдық алдында митингіде бағанағы қалың мен нелермен КМБ-сы да сол кезде көрдім, сол КМБ
қарапайым киім киіп аппаған карточкасын көтеріп сіздердің мен әзір бітем сөйтем деп сол кезде айтты. Сонда ішкі саясаттан да сол жерде бір кісілер болды. Содан бастап бізді қадағалады. Оның бәрі бір керемет болған жоқ. Мәселен мен бір жерге конференция ұйымдастыруға бір қонақ үйге ақшасын төлеп бітіп салып қойсам, сол күні конференция болатын күні ана қонақ үй атып қаз береді. Одан кейін біз жүгіріп анаған барамыз, мынаған барамыз сөйтіп жүрдік. Мынадай сұрақ Қыдыралы. Мынау ұлттық қауіпсіздік комитет, ішкі саясат бөлім адамдары келіп, Қыдыралы шаруа бар, ақылдасатын сөйлесіп, тамырынан ұстап, былай өзінің жоспарларын сұраған жоқ па? Міне мынау үйім, не қандай мақсат? Сендер міне Қытайдан келіп, бұл жерде не бітірмексің деп міндетті түрде, менің өзім логикам бойынша міндетті түрде ол келіп, бетін ашу керек еді олар. Сосын олар ұсыныс жасау керек еді. Олар ұсыныс жасау керек еді. Егер жұмыс жасаңдар, онда мінекей біздің бір адам бар, сіздерді былай куратор болып тұрсын, сіздерге кеңесші болып тұрсын, міне телефон деп сондай әңгіме болды ма, жоқ па, соны маған айтып берсеңіз. Иә, сол күннен бастап бағанағы мені тергеуге шақырды. Қай уақытта, қай уақытта, кім шақырды, қандай жағдайда? 2017 жылы 5-ші айының 29-ы сол неден кейін сол жерде болды, одан кейін мені телефонды алып қалды сол жерде, одан кейін мені шақырды. Тергеуге шақырғанда ең бірінші былай бір жерге шақырды, кафе екен. Содан кейін жалпы сұрады. Содан кейін мен айттым, жалпы біздің мақсат Қытайдағы қандастарымызды міне осы мәселені көтеру, соларды құтқару. Біз үкіметке қарсы бір нәрсе жасап отырған жоқпыз. Біз ашық түрде жасаймыз бәрі нәрсені. Келіңіз, біздің конференция өтеді. Келіңіздер, отырыңыздар, тыңдаңыздар. Шақырған кім? Олар өте алмасып кете береді ғой. Бір рет алдында біреу болған енді. Ең бірінші. Ұлттық қауіпсіздік комитет па, ішкі саясат па? Ұлттық қауіпсіздік комитет, иә. Өйткені... Миграционный ма? Миграционный? Жоқ, ұлттық қауіпсіздік комитет. Ұлттық қауіпсіздік комитет, иә. Ана ненің алдында, Қытай консулының алдында мені қарапайым киім киген бір жігіт. Сол кезде мен ұстап, мен есім көршісін көтеріп те, мен қауіпсіздік комитетінен мен осылай осылай, сендер мынау әзір, өйткені ол жерде адамдар енді бағанағы есік терезесін жұлқылап сөйтті ғой, кіргізіңдер деп. Сөйткенде мынаны тоқтатпасаң, қазір мынаны шағып сындыратын болса, мен сендердің бәрін алып кетемін деп. Мен соңғы күні оларды кішкене басып тыйдым. Енді міне сол 2018 жылы, 2017 жылы жасаған жұмыстар жалғасып, біз мен 2017 жылы декабрьде мен Біріккен Ұлттар Ұйымына барғаннан кейін былай жаздым. Біз Біріккен Ұлттар Ұйымына 10,000 арызды жинауға шығамыз деп. Өйткені мен сол кезде Біріккен Ұлттар Ұйымының нелерін көрсем, 2018 жылы ноябрьдің 5-ші күнінде 31-ші реттік дүниежүзілік адам құқығын қорғау жиналысы болады екен. 2018 жылы ноябрьде. Мен соған дейін 10,000-дай арызды нақты дәлелдерді алып барамын деп солай жоспарладым. Сөйтіп біз арыздар жинадық, бірақ өкінішке орай әрең 1,000 арызды жинадық. 987 арыз жинадық. Өйткені бірақ ол арыздардың бәрі нақты, аты жөні, кім, қашан ұсталды, қай жерде ұсталды, қандай лагерьде жатыр, бәрі дәлелмен сондай видеосымен бар. Міне сол арызды біз жинап 2018 жылы ноябрьден октябрь айының 20-сында, қазан айының біз одан бұрын енді мен Өмірхан ағаммен көп сөйлесіп жүрдік. Өмірхан ағамыз ол кезде Еуропа парламентіне барып жиналыстар туралы осы Қытайдағы мәселені айтты. Сосын Өмірхан ағамызбен және Германияда бір адам құқығын қорғау ұйымдарымен біз байланысып, сол Біріккен Ұлттар Ұйымына баруға шықтық. Содан бастап 2018 жылы сол қазан айында біз виза алу мәселесімен мен неге бардым? Германияның елшілігіне бардым. Енді бұған дейін көптеген мәселелер бар. Сайрағұл мәселесі, жалпы Қытайға біз студенттер жібермей, оларға тегін 3 ай бойы бағы, ол мәселелер көп. Мәселелер өтті, оның бәрі қысқартып жатырмын. Сосын біз виза алу үшін мен Германияның елшілігіне барып, ол кезде Германияның елшілігімен көп араластырдық, Американың елшілігімен де араластырдық осы мәселе бойынша, Қытайдағы мәселе.
O kişiye aittim. Ben osunday Birleşik Ulusal Ülkelerine baru için vize gerek. Dedim, o kişi aittı. Siz Germaniya'ya vize alu için Germaniya'da sizde bir ne şakırı gerek dedi. Bir adam şakırı gerek, yani o adam Germaniya'nın hükümetine barıp, sen de bir kaç adam barasın da soğan özünün bağınağı turatın, jayın, akşasının bərin körsetip, bükül... Kepildik beri gerek, ya. Mınalar dağılda kalmaydı, men bularda karşı alam. Sonu gün o kişi, onlar bizge katçı verip, biz sonu gün sizde vize verip. Sonu gün ben de Ömürkan'a bar dedim, bir tanıs ağamız var. Көмектесті ма Омырхан? Ал. Омырхан көмектесті ма? Сол Омырхан ағамызды айттым мен, ол кісі бірақ ақшасын, ақшам неғыла алмайды, өйткені ол кісі пенсионер енді. Мен өз ақшаммен барамын деді. Сөйтіп едім, онда ол кісі бізге келек деді. Осында кеп, сендердің бағанағы қайтып келулеріңе кепілдік беріп, сонда немене жазады деді. Бағанағы бізге қолхат береді. Сонан кейін сіздерге біз виза береміз, сіздер өздеріңіздің қаржыларыңызды бәрін көрсетесіз деді. Сол деп жүрген кезде Өмірхан аға аяқ астынан Алматыға келіп қалды. Өйткені мына дүниежүзі қазақтардың сонда басшысы 70-ке толып ол кісіні шақырыпты. Сөйтіп маған таңертең звондайды, мен міне аэропортқа келдім деп. Сөйтіп ол кісіге барып, ол кісіні алып, жол жөнекей осындай мәселе болды. Енді осыған ертең барайық деп ол кісіге айттым. Ол кісі жарайды деп ол кісіне біздің Республика сарайының артында бір қонақ үйде болды. Сол жерге жатқызып, ол кісі кеште тойға барды. Ертесі мен Серікжанды алып, Серікжан екен. Қыдыралы. Ойынды қысқаша жеткізуге тырысшы. Жаңағы ол тойға барды. Осы жер маңызды да. Мына Серікжанның бір көп отырғының біреуі бар. Мына Қыдыралы мені Еуропалықтың ұйымына айтпай, маған айтпай кеп қалды. Иә, мен естігенім бар жаңағы, иә. Осы жерде енді. Түсінікті. Бұл жарайды, бұл ұсақ, бұл мінекей қыдыралы, бұл жерде былай істейік біз, ұсақ дүниелерді көтермейік, былай маңызды мен түртіп қойдым, мынау негізінде қысқа жауап беріп тұрсаң, сонда біз қазір мынау немізді ашамыз, иә, картина. Жалпы мына Біріккен Ұлттар Ұйымына қалай барған туралы айтып жіберейін, өйткені маңызды. Қысқа. Сол Өмірхан ағамызға мен ертесі Серікжанды алып, Өмірхан ағаға барып, Өмірхан ағаны алып, біз Германияның елшісіне барып. Германияның елшісінен барып, онымен бір жарты сағаттай сөйлесіп, ол кісі айтты, мынандай құжаттарды әкелесіздер, соған бағанағы өтініш жазасыздар деп, біз сол жерге анкетаға қол қойып, сол жерде. Оның қол қойған анкетасы да бар Серікжанның менде бар. Сол сөйтіп, біз енді бір екі үш күнде бағанағы жұмыс орнынан справка, үйіңнің туралы, бар жоқ туралы справка деген, пенсионный фонд деген. Қағаздарды түгендедіңдер, сосын Серікжан жоқ болып кетті ма? Жоқ, ол жерден сөйтіп тарады. Серікжан өзінің құжатын жинайтын болды. Мен өз құжатым жинайтын болдым. Мен және осы Біріккен Ұлттар Ұйымының жиналысына Қытайда 4 ай лагерде жатқан Қазақстан азаматы Аманжан Сейіт деген жігітті алып баратын болдым. Оның бүкіл құжаттарын мен көтеремін дедім. Қаражатымды бүкіл бәрін. Сөйтіп 3 күннен кейін 23-де, октябрьдің 23-де біз құжатты тапсырып, 10 октябрьдің 30-31-лері құжатты алып, біз ноябрьдің бірі күні, яғни қарашаның бірі күні біз Біріккен Ұлттар Ұйымында болатын болғанбыз. Өйткені 5 күн бір 5-інде басталады деймін. Одан алдын ала барып біз құжаттарды өткіздік деген. Бірақ Серікжан не 3 күн жоқ. 4 күн жоқ, 5 күн жоқ, 6 күн жоқ. Бұл енді Серікжан бұрын бізде ата-жұртта жүргенде, тек конференцияда ғана келіп кететін. Ал отырып жұмыс істемейтін. Сөйтіп бұны күтіп жатырмыз, жоқ. Бір апта болды, жоқ. Біз уже кешігіп жатырмыз. Сосын мен ата жұрттың біздің тобы бар еді, сол жерге жаздым. Серікжан аға, мен сізді бір апта болды ғой күткелі, қайдасыз деп. Сөйтіп едім, ой, мен бүгін деген демалысым, мен бүгін деген жұма, анау-мынау деді. Жалпы мен осы Біріккен Ұлттар Ұйымына баратынды бірде бір адамға айтқан жоқ. Тек қана Өмірхан аға біледі, мен білемін, Серікжан біледі, бағанағы Аманжан. Өйткені біз бұл мәселені айтсақ, Қытайдың қандай да бір кедергі болады деп, даже ата жұрттағы жігіттерге де айтпады. Сескендіңдер. Иә, айтпай осылай жұмыс жасады. Сосын енді Серікжан бір апта жоқ болды. Сосын бір ертесінде Францияның Франс-Пресс ақпаратты келіп бізге сұхбат алды. Бағанағы нелерден сұхбат алды. Туыстар ұсталғанда. Сосын енді және бізден сұхбат алады. Сол кезде мен Серікжанды көрсететін. Үнемі сұхбатқа Серікжанды жіберетін. Сөйтіп Серікжанға айттым, мына Франциядан тілшілер келді, сұхбат алайын деп жатыр, келесіз ба деп едім.
O kazı girem dedi de, jart saatte jetip kelim. Jetip kelgenden keyin, suhbat berip bolgondan keyin, men onu ұстадым. Қайда құжат? Міне, бір апта, 8 күн өтті. Бүгін, уже ертең жұма тапсырмасақ, арғай сем жексем, уже уақыт деген бітеді. Десем, ой, менің деген құжат манда қалды, мында қалды, есікте қалды. Онда дедім, сіз қазір менің счетымда 3 миллиондай ақша бар, соны сізге аударайық та, сізден справка алайық. Өйткені, сол счетта ақша бар. Бүйтейік деп едім, жоқ, менде өзімде ақшам бар деді. Онда жүріңіз дедім. Қазір соны бірінші сол справканы алайық. Одан кейін мен бухгалтерге айттым, ертең сізге біздің жұмыстан бәрі құжаттарымызды сізге жасап береді. Таңертең 9-да деді. Жарайды, 9-да келемін дедім. Мен бухгалтерге звондадым көзінше. Ертеңіз келетін бол. Екеміз барып, мына немене Атай банкінде оның 9 мың доллар және 6 мың доллар ақшасы бар екен. Соның 6 мың долларына справканы алдық. Ал ертесі бұл жоқ. Және жоқ. Жоқ болып кетті ғой. Жұмағыны жоқ болды. Содан сем жексем бөтті. 30-ы болды. Телефонға жауап бермейді. Телефонға жауап бермейді. Жауап бермейді телефон. Содан біз амалсыз сол 30-ы күні, 30 ма 31 күні біз бағанағы Аманжан екеміз құжатты өткіздік. Өйткені біздің справкаларымыздың уақыты 10-ақ күн екен. Оның уақыты өтті. Сөйтіп құжатты өткіздік. Құжатты өткізгенде бізге 6-сы күні дайын болатын. Аябырдың 6-сы. А 5-і жиналыс болады. Бірақ 5-нен 15-не дейін 10 күн жиналыс болады. Енді амал жоқ енді. Жиналыс кетіп барамыз дедіңдер ғой. Қалдым. Содан 31 күн екен. Қайтып келдім. Түн ішінде өмірханаға звондайтын. Не болды, визаларым шықты ма деп. Мен оған дейін ол кісіге ештеңе айтпа. Содан кейін өмірханаға айттым. Және де Сержанды бір жамандап айтқан жоқпын. Сержанға өстіп құжаттарын жинай алмай қалдық. Біз екеуміз өткіздік. Бүгін өткіздік, енді 6-сы күні шығатын болды деп едім. Сендерді маған міне бүгін хабарласты қазір. Сендерді сол жиналысқа қатыстырып сөз сөйлеуге шақырып жатыр. Соған сендер болуларың керексіңдер деп. Соған сендер маған немене суреттерін жіберіп жіберіңдер, сендерге анан немене береді деді. Бейжіп береді деп. Содан онда не істедім деп едім, бір ана Германияның елшісіне барып айт, осылай осылай жатыр. Қыдыралы, қысқаша Серікжан барған жоқ. Дұрыс па? Короче, барған жоқ. Міне, болды. Нетіп кетті. Одан ары қарай жалғастырайық. Мен түсіндім, анау мен достар, мына айтып отқан тақырып бойынша кім Қыдыралының жазған посты бар, сонда оқып нақты жазылған. Мен мына басқа сұрақтарда былай не дейді, қалай тез-тез жауап беретін бір не болады ғой тәсіл. Мінекей Қыдыралы, сәл жылжып отырсаң есікке қарай, ортасында тұратындай. Мен басында айтып отырып едім. Жоқ, оны иә, мына жаққа. Мінекей. Мінекей, міне қалай Серікжан кірді. Мінекей, Серікжан кірген бетте мен түсінгенім жаңа өзінің сөзінен ақпан 2018 жылдың ақпан айында 60 адам жаңағы атажұртта бар. Мінекей, өзің кіргіздің, таныстырдың. Міне Серікжан осындай қабілеттері бар. Оратор, тілге шешен, иә, бұндай азамат бізге керек. Мына біз мәселені көтеруге деп таныстырдың. Иә, сосын жұмыс істеп кеттіңдер. Енді арасында бәрін айта берсең ұзақ болады. Иә, иә. Мінекей, жанжал қашан басталды мінекей? Не себепті? Жанжалды кім ұйымдастырды? Міне. Иә. Жалпы міне осы жанжал дәл осы жерден басталды. Яғни біз кеттік Біріккен Ұлттар Ұйымына. Серікжан қалады да, мына Қыдыралы маған айтпай кетті деп бағанаға неге әлеуметтік желіге дау көтереді. Сөйлейді. WhatsApp-қа. Иә, дау көтереді. Сосын амал жоқ. Енді біз сол жерде Біріккен Ұлттар Ұйымында жиналысқа бізге бірінші сөзді біз алдын ала сол құжаттарды бергеннен кейін соны көріп бірінші сөзді бізге берді. Сонда Өмірхан аға екеуміз сол жерде сөйлеп ақпараттар бағанағы алдымызда том том арыздар болды, солар жайып қойып тұрып біз сол жерде жеткіздік. Германияда. Сонда, Германияда. Біріккен Ұлттар Ұйымының Швециядағы Швецияда. Швецияда оның ғимаратында сөйледіңдер, жарияладыңдар, түбі герой болдыңдар, батыр болдыңдар. Иә, сол жиналыста мына Біріккен Ұлттар Ұйымының адам құқығы бойынша басшысы Қытайға үлкен комиссия жіберетін болды. Аха. Сіздердің не болды? Осы мәселені анықтауға талай мемлекеттер соғыс жариялады. Бірнеше мемлекеттер елшілерін шақырып алды. Аха. Мәселен, осыдан кейін біз ертесі және сол жерде митинг жасадық. Одан Біріккен Ұлттар Ұйымының алдында митинг жасадық. Одан Сайрабыл мәселесін жеткізу үшін дүниежүзілік босқындар комитетінде Женева қаласында сол Біріккен Ұлттар Ұйымы.
Сол Сайрамдын атынан арыз түшүрдүк. Бизге Сайрамге мына Европа мамлекеттеринен тоскун бериңиздер. Осындай кыйын болуп жатат деп. Содан барып биз Европа парламентине бардык 2 күндөн кийин. Биз сол Европа парламентине бара жаткан жолда бизге Кытай осы арыз берген азаматтар аган жан жактан сообщение жасап, немне кат жиберди. Бүгүн мен шешемди чыгарыпты, бүгүн менин акемди чыгарыпты, бүгүн менин айылымды чыгарыпты, бүгүн менин күйөөмдү чыгарыпты деп агерлерден 3 күн өткөндөн кийин чыгара баштады. Мынакей резонанс болгон, резонанс болду. Сиз мынакей жумасыз. Мен ошо күнү көрсөңүз болот, мына биздин сыртқы иштер министрлиги де бир акпарат таратты. Ол кай күнү, кай күндөрү, кай күндөрү? 2018 жылы караша айынын 8-9-дары го дейм. Сол. Бирмен де бир ошо жыйналыстан кийин 3-4 күндөн. Түшүнүктүү. Биздин соган сай биздин сыртқы иштер министри де акпарат таратты. Кытайдагы миңдаган казактарды лагерден босатат деген. Ол тууралуу да акпарат болду. Жалпы мине осудан биз Европа парламентине барып, Европа парламентине де осу арыздарды тапсырдык. Одан мен кайтып келе жаткан кезде энди баган көп деген миңдаган арыздар жазган энди казактар бар го, баары кубанып жатыр. Биз сени баганагы аэропорттон күтүп алабыз. Бәріміз деген күтіп аламыз деп сөйтіп жатқан кезде Сержан былай айтты. Қыдырәліні күтуге болмайды. Баған КМБ-дан хабарласты. Қыдырәліні екі адам күтсін деп айтты. Мен соған Қыдырәліні күтіп алсаңдар қиын болады. Сондықтан екі адам күтіп алады, бармаңдар деп қазақтарды қайтарады. Сөйтіп айтады. Бұл сөз, мысалы, бұл сөз қатты сөз. Бұл сөзді дәлелдейтіндей қандай не бар? Я, бул да бул сөз сол кезде энди өзүнүн айтканын кошо WhatsApp тобунда кез келген атажуттагы азаматтар билет. Сол жерде сол баган бир эки жигит келди биздин атажутта өзүбүздүн жигит келип. Сөйтүп сол жерде маселен осунча дүйнөнү биздин эң 2 жылдык максатыбызды 2 жылдык осу тырышкан осу эң үлкен биздин максатыбызды орундап, Биркен Улуттарында биз сол маселени көтөрүп жатканда Сергейжан Аншейинде айдалада бир акпаратты айткан кезде сундук айтат, осы маселени айтпак. Эч кандай лекцияда айткан жок, айтпесе лекцияны сөйлөп сундук зарлайт. Өйткөнү бул бизде баганагы бир жагынан иши тарылды. Эми мен ойлогам бул кезде иши тарылып жатыр деп. Бирок не үчүн осы шынында да Кытайда казактын жанашыры болса, агыз Кытайдын аузуна уратын осы жыйналышка неге бармай калды? Осы өте мақсы. Менде мындай сұрақ, 2018 жылдың ақпан айында кірді, өзің кіргіздім дейсің, жаңағы 60 адам болды атажұтта. Неке қарашада барғаннан кейін жаңағы Серікжан, жаңағы неке айтып атсың, көре алмады дедің, я. Осы арасында қандай жұмыс атқады Серікжан, жаңағы тілдік шешендігін өзің жаңағы шықты ма, канал ашты ма, мынау YouTube канал кімдікі, кімнің сөзі? Мысалы біз естейміз көбісінде Серікжан біле ашты ғана. Мысалы мен Қыдыралы деген естіген емеспін шын айтқан. Мен кейін зерттегеннен кейін ғана мен түсініп жатырмын қазір, иә, бұл сіздердің мына ішкі асханаларында. Ал міне осы жерде жаңағы арасында қандай белсенділік танытты, қалай жұмыс жасады, сосын ол командасы келді ма? Мінекей сосын жаңағы мынау қарашада қандай, мысалы, қандай қақсы болды оның, претензия беретіндей? Ол лидерлік шығып кетті ма? Ей, мына Қыдыралы, сен не мынау ағаның жолын кесіп, мен сөйлеуім керек еді ғой деп, сондай деңгейге кірді ме ата жұрттың арасында? Беделі көтеріліп, мінекей біздің қосбасшымыз мінекей Серікжан деп сондай әңгіме болды ма? Осы сұрақтарға кішкене түсіндіріп жіберсең, Қыдыралы. Жалпы енді ата жұртты алып келгенде бірден бағанағы айттық қой, осы сізді біз көтереміз, сізді лидер жасаймыз, туға аламыз дедіңдер. Туға қанша ата жұрттың бағана басшысы болсам да, мен басшымын деп айтқан емеспін. Және де әлгі айтады ғой, мен Сержан сияқты мен істедім, мен бүйттім деп айтудан мен ұяламын. Даже мен жанымда бір кісі мына Қыдырәлі өстіген, Қыдырәлі айтқан десе мен ұялып кетемін сол айтудан. Сондай енді мінезіміз солай. Сондықтан біз айтпағаннан кейін көп адам бағанағы Сержанның өтірігін 10 рет өтірік айтса шындыққа айналады деп соны айта бергеннен кейін соған сенеді ғой. Біз өзімізді көрсеткен емеспіз сол. Бірақ шындығы осы енді, осының бәрін көрген адамдардың бәрі бар ғой тірі. Сержанның жұмысы қалай дамыды? Мінекей сұрақ нақты. Сержан келгеннен кейін мен
Onu негизинен ошо акпараттарды айтууга Балем күнү конференция болот, Балем күнү осындай чет элден гана акпарат туралы келет, осылай болот деген нерсени таратууга жоопту. Сууну жибиребиз, видеосун саламыз, аудиосун саламыз, сүйүп таратып, бул сонун таанылды. Үткөн керемет сөйлөйт. Бүкүл баарлык адамдар конференция кезинде де керемет сөйлөйт. Сууну отургуз коямыз төбөгө. Энди жалпы бул Неге Біріккен Ұлттар Ұйымына бармады деген сұрақ бар ғой, өте маңызды. Бұл егер Қытайға шынында да Қытайда қазаққа жанашыр, Қытайда қазақ құтқарушы болса, ол міндетті түрде осы мәселеде бірінші болып баратын. Бірінші болып ұмытылады ғой, қала болса да, иә, ол андай площадкаға, ол сондай площадкаға, иә, логикаға сәйкес солай ғой, дұрыс, иә. Ал енді әзір қарасаңыз, осы уақытқа дейін бұл бірде бір рет Қытайда қазақ туралы мәселені көтеріп, бірде бір халықаралық ұйымға барған емес. Ол міне Америкада 2 жыл жүр ғой. Америкада осы уақытқа дейін нешелеген үлкен-үлкен жиналыстар өтті. Мәселен, былтыр мәселен бүкіл Шинжаңдағы мұсылмандар мәселесін талқылап, Қытайдағы мұсылмандар мәселесін талқылаған үлкен жиналыс болды. Оған бармайды. Ұйғырларда қанша жиналыс өткізді, оған бармайды. Жалпы ауызбен бәрін айтқанмен іспен біріне бармайды. Піспен бағанаға қарсы көрсетуде. Бұл деген бұның ар жағында үлкен сұрақ бар. Түсінікті. Мінекей ол жаңағы сіздер конференция өткенде Серікжан төрде отыр, сол ала кете бастады жаңағы лидерлікті. Енді мынау енді қай болып отырыс болса да, мейлі үш адам шай ішіп отырса да, мейлі той болса да, төрде отырған біреу шығады, ешкімге сөз бермейді, алып кетеді. Сондай талант ол. Жаман мен шыққан деп тұрған жоқпын, сондай талант болады, иә. Мінекей сонда да бұл деген өзінің бағанағы тұлғалық аурумен жақсы, тұлғалықты өте жақсы көреді. Мақтаншақтығы, өзін мақтағанды өте жақсы көреді. Бұл бір кезде мына Еркін Рақышев ағамыз бар. Бізді бір 2018 жылы бізге келіп, 2018 жылы сентябрь айы ғой деймін, осы ата жұрт туралы Қытайда қазақ мәселесі туралы кино түсіретін болды. Сөйтіп ол кісі өзі режиссер болғаннан бағана алып кетті мен режиссер жұмыстарын. Бірінші енді Қыдырәлі басшы болғаннан кейін міне сөйтіп сол жерде отырып та, Қыдырәлі басшы болғаннан кейін мен жерде қазір жиналыс ашқан болып отырады. Соны түсіреміз, одан кейін ары қарай жеке жеке сұхбат аламыз деп еді. Сол кезде Сержан атып тұрды да, неге Қыдырәлі басшы болып сөйлейді, неге мен сөйлемеймін деп. Сол жерде бірінші рет қай уақытта болды, қай күні? Бұл 2018 жылы сентябрь айларында. Бұл сол кезде бүкіл адамның алдында біз сол кезде оның шынында да ар жағында бір үлкен ата жұртты алу деген үлкен несі болғанын шықтық. Содан кейін енді ана ұят болмасын деп ақыр сол фильмді Серікжан шығартпай тастады. Мына ішінен бағанағы Шаяхмет Қали ағаларымыз сөйлеген, мен бар, біз солардың бәрін алып тастайсың, мені ғана шығарасың деп талап қойған. Еркін Рақышев ағам айтатын шығар. Соны бәрібір соны қалдырды. Мәселен, өзінің мүддесі үшін біздің мақсат сол Қытайда қазақ мәселесі тарихта қалсын деген. Мына жерде араларында мынау лидерлікке күрес басталып кетті, иә?